Öten tahribimiz, ıvıstarını toplastırı, onun cenni tasmal, yekten tahribi. Sabahımızın cosparını toplatın olsa, sabahımızın cosparı fonetika turalı üstünlüğü, dıbıs cenni onun türleri, onun cenni tasmal, yekten cosparlarından turalı. Fonetikada üstünlük bir müdet olsa, fonetika bu lingvistikanın bir altında salası bol besetlerdi. Lingvistikanın en alaşta altında salası bol fonetika. Fonetika bu tıl dıbıslarının karasınatın, tıl bilimının üken bir kılım salasının biri bol besetlerdi. Fonetika негізгі жалпы фонемаларды, фонемалардың келіп шығуын, олардың дауысты дауыссыз болып ажыратылуын, буын және тасымалды, екпінді, үндестік заңын, орфография және орфоэпиялық өзгешеліктерді қарастыратын бір сала болып есептелінеді. Фонема бұл түсінік беріп өтетін болса, грек тілінен алынғанда дыбыс деген мағынаны білдіреді. Ал дыбыс әріптерге тоқталып өтетін болсақ, жалпы дыбыс бұл әріптің айтылуы болса, әріптесі бұл дыбыстың жазбаша таңбасы деуімізге болады. Қазақ тілінде 42 әріп, 37 дыбыс бар. Дыбыстарды зерттейтін ғылым үш салаға бөлінеді. Ол функционалды фонетика, артикуляторлы фонетика және де акустикалық фонетика болып бөлінеді. Зерттеу, баяндау, сипаттау тәсілдеріне байланысты фонетика 4 салаға бөлінеді. Статистикалық фонетика, тарихи фонетика, жалпы фонетика, эксперименталды фонетика болып негізінде 4 салаға бөлінеді екен. Дыбыс және оның түрлері. Яғни дыбыс дауысты дыбыстарға тоқталып өтетін болса, яғни бұл дауысты дыбыс дегеніміз өкпеден шыққан ауаның кедергіге соқтықпай шығуын дауысты дыбыстар деп атайды екенбіз. Қазақ тілінде дауысты дыбыстардың саны 12. Дауысты дыбыстар негізінде 3 түрге бөлінеді. Тілдің қатысына қарай, еріннің қатысына қарай және де жақтың қатысына қарай 3 түрге бөлінеді екен. Жақтың қатысына қарай ашық, қыса, еріннің қатысына қарай ерінді, езулі, тілдің қатысына қарай жуан және жіңішке. Яғни бұл слайдымызда жаңағы дауысты дыбыстардың түрлерінің қай дыбыстардың енуі көрсетілген. Дауыссыз дыбыстар есе өкпеден шыққан ауаның кедергіге соқтығып шығуын, оны біз дауыссыз дыбыстар деп атаймыз. Дауыссыз дыбыстардың өз негізінде үшке бөлінеді. Бұл үн мен салдырдан жасалынған дауыссыз дыбыстар, және де айтылу мақсатына қарай жасалынған дауыссыз дыбыстар, және де жасалу жолына қарай жасалынған дауыссыз дыбыстар болып бөлінеді. Үн мен салдырдан тұратын дауыссыз дыбыстарға қатар, ұяң, үнділер жатады. Жасалу орнына қарай негізгі 7 түрге бөлінеді. Олар ерін дауыссыздары, тіспен ерін дауыссыздары, тіс дауыссыздары, тіл алды дауыссыздары, тіл арты дауыссыздары, тіл ортасы дауыссыздары және көмей дауыссыздары болып 7 түрге бөлінеді екен. Айтылу мақсатына қарай дауыссыздар шұғыл және ызың дауыссыздар болып 2 түрге бөлінеді екен. Буын сөз құрамында неше дауысты дыбыс болса, сонша буын болады екен. Яғни буынның негізгі буынның түрлері негізінде 3 түрге бөлінеді. Яғни бұл жерде мысалын көруімізге болады. Қаламызда, көртуғанымыздай неше дауысты дыбыс болса, сонша буын болады. Бір буында бір ғана дауысты дыбыс болуы шарт. Енді ашық буынға тоқталып өтетін болсақ, ашық буын бұл тек қана дауысты дыбыстан тұратын, немесе дауыссыздан басталып дауысты дыбысқа аяқталатын буындарды айтуымызға болады. Мысалы үшін а-та, а-на десек, бұл жерде
de əkel deyim, misal üçün, misal körək olsa, örək, tağı da olsa misallar körək olsa, o yerde aşıq buğunlarının türleri körüksün olur. Tüyük buğun, tüyük buğun dağılsızlı dıbıstan basalıp, dağılsız dıbıstan ayaqlanan buğunlarına yönsün olur. Tüyük buğundan misalı, oy, öl, ölke, alma, al, ak, tağı basa, osunday, misal bol alanın buğunlarına yönsün olur. Bide buğun ise, ortasında dağılsız dıbıstan olup, iki şartı dağılsız olup gelgen buğunlarına yönsün olur. Oğan misal derinde nan, kar, kurt, tağı da basına misallarda keltürümümüzge bol adı yeter. Tasmal. Yeniden tasmalama toplam ödürk olsa. Tasmal bu jasıp kele jatkan yolun simay kalan bölügün keyin yolu ötküsünde biz tasmal da batayız. Erine keyin sözlerimiz tasmaldan baydı. Misalım ол қысқарған сөздер болуы мүмкін, жалпы есімдер болуы мүмкін, яғни осылардың баршасы тасымалдауға мүлдем болмайды. Тағы басқа. Екпін. Екпін сөз ішіндегі кейбір буындардың көтеріңкі дауыспен айтылуы деп атаймыз. Екпін қазақ тілінде тұрақты болып, сөздің соңғы буынына түседі. Екпін түспейтін буындар. Екпін түспейтін буындарға жіктік жалғауына, болымсыз етістіктің журналына, шылау сөздерге, көмекші сөздерге негізінде екпін түспейді екен. Сіздермен студенттер адасқақ ойының өткістер. Яғни сіздер жалпы дәптерлеріңізге жазып алған дауысты дыбыстардың түрлерін сіздер қазір орнына қоюларыңыз керек болды сіздерлерді. Бұл жерде адасқақ ойынында дауысты дыбыстардың түрлері берілген. Яғни оларды дұрыс орнына қоюымыз керек. Олардың адасқан жайттері бар. Сіздерге осыны істеуге 2 минут уақыт беремін. Ya, жас болуыңызда ма, кейінгісіне өтеміз. Адасқақ ойынның жауабы, яғни сіздердің жауаптарыңызбен сәйкес келді ма? Сәйкес келген болса, орынды. Осымен біз фонетикаға арналған сабағымызды аяқтаймыз. Құрметті студенттер, келесі сабақтарда көріскенше, сау саламат болыңыз.